Асланбек Шымбергеновке қарсы жекпе-жек өткізеді. Севонды әбден зерттеген шығарсыздар. Белград өткен әлем чемпионатында жартылай финалда Абылайхан Жүсіпті лайықтанды. Аяқта қимылдап жүріп, орды деп сұлтамайсын әйтеуір. Шұқылап жүріп. Алды ғой әйтеуір. Енді амал жоқ қой, мынау бокста осындай бір ұғым бар. Өзімізде кезінде бокста қолын көтермеді ме, болды ұтылдым. Сол себепті кейіннен жаңа ұрған едім, жеп қойды деген әңгіменің бәрі бос әңгіме болып қалады. Амал жоқ, сондай болу керек. Бұйырмай тұр деген нәрсе бар, бұйырмады. Иә, бұйырмады. Енді қазір Асланбектен жақсы бір жекпе-жек күтеміз. Енді кезінде өзіңіз ұлттық құраманың бас бапкері болып жүрген кезде Асланбек жүрді, иә, бағана да өзіңіз айтып кеттіңіз. Асланбек сол кезде мынау Астана Арланс сапында өнер көрсетіп, олимпиаданың әлемнің чемпиондарын жеңіп қойып жүрді. Мына екінші рет олимпиаданы тұтқан Иглесис Сакалонгоны екі рет тұтқан боксшы ғой. Оңай боксшы емес. Маккормактарды жоқ, ағылшындық Маккормактарды ұрды. Енді әлемдегі ең мықты деген боксшылардың бәрі ұтып тұтты. Өткенде ұтты ғой, Белградта. Белградта да ұтты, оның алдында да ұтты. Бүкіл әлемдік бокс сериясында да ұтты. Асланбек енді өте былай айтқанда тиянақты, былай мінезі өте былай жақсы қасиеті бар. Мынау алладан берген қасиеттері бар да бұның. Адами адамгершілігі, тәртіпке, мынау бас игені, еңбекқорлығы. Сол себептен бұның да бір бағы жанар деп жүрмін мен. Енді алла қаласа бапкер екеуі жөндеп жұмыс істеп алға қойған мақсаттарына ерінбей еңбек ете берсе бәрібір жетеді деп ойлаймын. Ал енді мынау әлем чемпионатында әрине мынау төрт кездесу болып қалды. Сол кезде сәл шаршаңқы көрінді. Ақыры кездесуде сәл тактикам дұрыс қоймады. Мен сол кезде енді былай қатты өкіндім сол медальге ілінбегеніне. Неге десек, ұлттық құрамадағы ең тәжірибелі мықты боксшылардың бірі болып барды, сөйтіп медальге ілінбегені. Ал енді қазіргі таңда енді бұл жас емес, 69 жаста, 29 жаста келіп жатыр, 93 жылы туылған. Кезінде 69 килограмм болса, қазір енді мына Париж олимпиадасында 2024 жылы 71 килограмм деген болады. Сол себепті қазірден бастап осы салмаққа үйреніп ауысқаны дұрыс. Кеше осы жерде өзіңіздің шәкіртіңіз Қайрат Ералиев та отырды. Тура осы Севонның жекпе-жегіне тап келіп қалдық та, сол кезде Севонның кілтін қалай табуға болады деген кезде міне айтқан еді, оны өзіңе шақыру керексің деп. Оның арттан әрине жаңағы бет алды жүгіріп, артынан бекерге атылып қолауға болмайды. Ол жаңағыдай Абылай ханды алдап кеткендей тырнап бүйтіп шапалақпен ұрған сияқты сөйтіп түртіп қазіргі таңда кейбір кезде жеңіс сондайларға да беріп жібереді. Енді оны біз енді оған ешнәрсе айта алмаймыз. Сол себептен Асланбек енді бұның кілтін табады деген ойдамын. Неге десек, бұл ақылсыз боксшы емес қой. Бастап тек төбелесетін боксшы емес, өзінің айла тәсілі бар, шеберлігі шыңдалған, тәжірибесі бар боксшы. Одан кейін өте раундтан раундқа жаңағы жылдамдықты төбелі салатын да боксшы. Кейбіреу енді арық, былай жіңішке деп ойлауы мүмкін, ұзын бойлы, тек қана жаңағы мығымдар төбелесетіп, жоқ. Керек жерде Асланбек те бір кісідей төбелі салады, тоқтата алады. Кейбір кезде нокаутқа да, нокдаунтқа жіберген кездері бар. Сол себептен өзіне міне қазір лайық соққысы да ауыр. Жақсы жақсы Асланбектің соққан соққыларын көрдік. Мына енді осы жерге келген азаматтармен де, жалпы бокстың айналасында жүрген мамандармен де сөйлесіп жүрміз.
Енді 40-шы раундтың қазір нәтижесін біліп алайық, содан кейін әңгіме. 4-те 1 Асланбектің пайдасына. Сол көптеген кісілер айтады, сол Мырзекең дейді ғой енді сізді. Әлем чемпионаты болсын, олимпиадада болсын, сізге көп жүгінеді, тактикаға қойып берші, қарап берші деп. Енді бұлай айтқанда бүкіл әлемнің спортшылары, бапкерлермен бұлай айтқанда рингте ғана қарсыласпыз ғой. Ринг сыртында бәріміз доспыз, бауырымыз. Оның ұлтына, нәсіліне қарамай, сол себепті кубалық көп деген мықты боксшылар, інілерім Ла Круздан, Энди Круздардан бастап. Ла Круз жекпе-жектің алдында сізге лап ұстата ма? Анда-санда ол да бар. Мынау Екатеринбургтағы әлем чемпионы салмақ бола батыр. Сол кезде ұстағаным бар. Одан кейін бір-екі қолдарым шығарыңызшы сіздің мынамына соққыларыңыз ұнайды деп бір-екі жаңағы комбинацияларды сол кезде таң қалып біздің өзіміздің Қазақстанның бапкерлерін өзі таң қалып қалады. Неге ұстатып жатырсыз деді. Енді інім деймін, сөйтсем қандай ініңіз дейді. Туған інім деп қоямын. Сол себепті ол енді мынау бір бірімізге сый құрметіміз өте жақсы. Ал енді мынау енді ол інім бола тұра мынау Токио олимпиадасында Гаджи Магомедов келді ғой. Мүсілім деген мұсылман ініміз. Ол да мықты қарапайым кішіпейіл жігіт. Сол себепті келіп менен сұрап жатыр, қалай боксасам болады мен, қалай болады. Мен айттым, егер алдыға жүріп, оның артынан қуалап жүрсең, жаңағы мылтық ұстаған қарауыл сияқты бүйтіп. Онда дедім, алдап кетеді ол сені. Аяқта қимылдайды, жақсы сезімталдығын білесің. Сол ортада бокстасып, өзін жылдамдықпен болсын, одан жылдам болған тигізіп, сол жерде ұту керек. Бұлайша бассыз атылып не қылсаң ол сені алдап кетеді дегенім болды деген бір жарты раунд шығар, ары кетсе жарты раундтай шыдады. Былай айтқанда жүйкесі шыдады, ары қарай шыдай алмай алдыға кетті. Кейін енді жекпе-жектен кейін көрдім, басын түсіріп маған айтып жатыр, аға сіздің айтқаныңызды істеймін деп істей алмай қалдым, басым кетті, шыдай алмадым ананың жүргеніне, билеп жүргеніне, бассыз алда кетіп қалдым, қателік істедім деп. Еш нәрсе қылмайды, әлі жассың, әлі де олимпиада бар дедік қой Парижде, бірақ өте мықты боксшының бірі. Қазір шаршалаңға бір назарымыз аударып қояйықшы. Екінші раундта міне Асланбек ашып алды қарсыласты. Бірінші номермен Севон ойнауда, бірақ бірінші номермен шыға алмайды. Әшінде қашып жүретін японец арасында төбелесуді көрсетіп жатыр. Арасында енді жайдан жай әлем чемпионы болмайды ғой. Сол себепті бұның да өзінің Алла тағаланың берген бір табиғи жақсы бір нелері бар. Сезімталдығы, өзін өзіне тигіздірмейді. Сенің ұрған соққың бар, оның басына тие бермейді. Өте сезімтал. Кетіп қалады, бұғып қалады. Аяқтаға шығып кетеді, қимылдап. Екінші раундтың соңғы қазір секундтары. Бұл жерде екінші раундты да Асланбек алдап алды, алдап кетті қарсыласты. Өзіне шақырды, өзі де жақын қашыққа барды. Әрине, нақты соққылар тиіп тұрды. Әлем чемпионын енді екі бас жоғары болып ұта алмайсың ғой. Тағы да шақырып алды, тартып алды, артынан оң қолын шығарып алды да өзінің ұрғандары дәл тиді. Бұл жолы тағы да 4-те 1. Енді ол 5 төрешінің біреуі жапон төрешісі ғой, енді ол өзінікі жеңді деп ойлайды. Сол себепті оған назар аударуға немесе ренжуге болмайды. Енді 9 жыл басқардыңыз ғой ұлттық құраманы, бір шолып өтсеңіз. Шолып өткенде біраз 69-ға дейін айттым, 69 килограмнан бөлек 75 килограм деген салмақ, бұл не деген мықты салмақ болды. Бұл салмақта Жәнібекке дейін Жарманов, Әлжанов, Нұрсұлтан деген боксшылар болды. Ал енді Жәнібек Азия чемпионы, әлем чемпионы, Азия ойындарының жеңімпазы, тек қана олимпиада медалі жоқ демесек,
басқа әлемдік мықты деңгейдегі боксшы екенін дәлелдеді. Оны қазір әлі де дәлелдеп жүр. Келешегінен зор үміт күтіретін ау, Геннадий Головкин сияқты ағасын жолын басатын боксшының бірі деп ойлаймын. Ал енді одан кейін ол 81-ге ауысам деді. Ал енді 75-те екінші нөмірлі болып әлем чемпионатына барған Гамбургтегі 17-ші жылы Әбілхан екінші орын алды. Бұл одан кейін әлем чемпионатында қола жүлдегерге Құлахмет Тұрсынбай Азияның чемпионы болды. Сол сияқты әр салмақта мен айтқандай 3 немесе 4 кейбір салмақта 5 адамға дейін болды. 81 килограмм Ниязымбетов Әділбек 2 рет олимпиадада 2-ші орын алу, 2 рет әлем чемпионатында 2-ші орын алу, Азияның чемпионы, Азия ойындарының былай айтқанда сол кездегі көрсеткіштер енді өте ауқымды болған екен де. Жаңағы медальдар дорбалап алып келіп жүрген кездер ғой. Ал енді құрама мықты болып тұр ол кезде. Құраманың жігіттері, құраманың бапкерлерінде зор еңбегі бар. Ал енді федерацияның да сол кездегі жұмысын айтып берген дұрыс деп ойлаймын. Ұйымдастыруы, қаржыландыруы, сияқы беруі сол сияқты өте мықты деңгейде болды. Ал 91 килограммда Левит, Василий, Пинчук, Антон сияқты боксшылар болды. Ауыр салмақта Дычко 2 рет әлем чемпионатының күміс жүлдегері, 1 рет қола жүлдегері, Азияның 2 рет жеңімпазы, Азия ойындарының жеңімпазы. 2 олимпиадада қола жүлде алу деген кейбір мемлекеттерде бүкіл команда болып аламайды. Ал енді бұның бір өзі сонша жаңағы жетістігі бар. Ал Қоңқабаевтың 2 рет әлем чемпионатының күміс медалі, одан қаса Азия ойындары деп олимпиада ойындарында қоласы болды. Ал қазіргі таңда енді жас боксшылар сол Қамшыбектің ізбасарлары бар, бірақ енді бұлардың барлығы жас, енді үлкен жарыстар бұларға енді басталады. Сол себептен бұларға да зор үміт артамыз. Келешекте сол ағаларының жолын жалғастырады деген ойдамын. Енді сіздеріңізге береке берсін, шаршамаңыздар. Қазір біліп отыр, қазір сіз де шәкірт алып шығасыз. Осы шаршаланға жекпе-жекті жеңімпазын анықтап алайық. Сізге алғысымыз шексіз аға. Енді бұл жекпе-жекті әрине көрініп тұр ғой, Асланбектің жеңгені. Асланбекті құттықтаймыз. Асланбекке бұл турнир былай айтқанда жарыстарға, үлкен жарыстарға дайындық ретінде ғой. Бұның жеңістері алды, сол әлем чемпионаты, келешекте олимпиада ойындарында жүлде тілеймін, медаль тілеймін. Аузыңызға май. Рахмет. Сәттілік тілеймін. Өзіңіздің шәкірттеріңізге де сәттілік тілейміз. Қазақ елі асыға күтіп отырады. Өзіңіз ойлағандай. Алла қаласа, қазақ боксшылары Париж олимпиадасында көптеген жеңістерге жетіп, елімізді қуансын деген ойда боламын. Біз де соған тілекші ниеттеміз. Рахмет аға, көп-көп. Жақсы. Не бұл 71 келіге дейінгі салмақтағы жекпе-жек аяқталды. Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Асланбек Шымбергенов. Әлем чемпионы деген атағы бар Севон Окадзавамен жекпе-жек өткізді де қарсыласынан айласын асырды.